Қазақ алтын адамның тарихы деректі фильмінің премьерасы бұған дейін Қытай және Европа елдерінде көрсетілген еді. Енді толық метражды картина америкалық көрерменге жол тартты. Өткен еліміздің қалыптасуы және дамуы туралы түсірілген туынды қарашаның 1 мен 11 аралығындағы халықаралық кинофестивальге қатысуда. Толығырақ осы елдегі меншікті тілшіміз Талғат Алманов тарқатады. Лос-Анджелесте бұл күндері Asian World кинофестивалінің апталық жалғасуда. Дәстүрлі шара осымен 7-ші рет өтіп жатыр. Әйгілі Голливуд пен Азия кино өндірісінің дәнекеріне айналған шараға ең үздік деп танылған 50 картина қатысып жатыр. Биылғы фестивальдің ерекшелігі сол, белгілі режиссер әрі продюсер Оливер Стоунның еліміз Қазақстан туралы түсірген документалды фильмі фестивальдің ең үздік туындысы ретінде мойындалды. Директ фильмнің америкалық премьерасына жиналған көрерменнің қарасы көп. Халықаралық дәрежедегі кинематографистер, бақ өкілдері, киносыншылар мен Голливуд жұлдыздары. Барлығы қазақ елі туралы сыр шертетін әлемдік туындыны көруге асық. Қазақ, алтын адамның тарихатты деректі фильм Қазақстанның қалыптасу және даму тарихын баяндайды. Белгілі продюсер әрі режиссер Оливер Стоун елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтан сұхбат алу арқылы көрерменге оқиға желісін баяндайды. Кеңес үкіметінің күйреуі, тәуелсіз мемлекеттің алғашқы қадамдары және әлемдік геосаясат туралы жан-жақты тақырыптар қамтылады. Шынайы сұхбат бүкпесіз әңгіме құруға қол жеткізу оңай болмады, дейді картина режиссері. Удержать внимание зрителя, говоря с ним о серьезных политических. Саяси және геосаяси тақырыптарды әңгіме қозғап, өзекті тақырыптарды талқылау барысында көрерменнің назарын жоғалтып алмай ұстап тұру өте қиын шаруа. Біздің картинамыз сол назарды ұстап тұратын фильмдердің бірі. Бұл сөзсіз елбасының жоғары шеберлігінің арқасында деп айтсам артық болмайды. Өйткені Нұрсұлтан Назарбаев өте керемет әңгімеші. Ол шынайы адам және жауаптары да шынайы болды. Сонымен қатар, Оливер Стоунның жоғары деңгейдегі сұхбат алушы екендігінде атап өткім келеді. Режиссердің айтуынша, Қазақ алтын адам тарихы туындысы оның қоржынындағы ең үздік картина. Бұл жобаның Asian World кинофестивалінде үздік туынды аталуы соның бір дәлелі. Дей тұрғанмен, кез келген режиссер үшін басты марапат көрерменнің ықыласы, дейді ол. Өзіме түйген затым, айтылған сөзі, өсіңдер, өніңдер, дамыңдар. Біз елді осындай дәрежеге жеткіздік, одан ары енді жастардың қолында дегені өзіме қатты соны түйдім. Біз жастар қазір соны ұғып, осы елімізді көркейтуге бұдан ары қазір өзіміз шетелде осы Америка жүрміз спорт саласында, одан ары өзі спорты болғанда спорт саласында одан ары дамытып, өзіміздің жастарға деген үлесімізді қосырып, осы елбасымыз сияқты бізде бір халыққа өзіміздің көмегін тигіземіз деген сондай бір түйін қабылдадым өзіме. Көрсетілімге қатысқандарды картинаның музыкасы да ерекше тәнті еткен. Толық метражды туындыны әуенмен әрлеген белгілі италиялық композитор Карло Сильотта. Маэстраның айтуынша, қазақ халқының тарихи мұраға айналған ұлттық аспаптарының үнін әлем жиі естуі тиіс. Өйткені оған жетер дыбыс жоқ, дейді ол. Мен қазақ халқының ұлттық аспаптарына таң қалам. Сіздердің мәдениеттеріңіз мені тәнті етті. Домбыра, қобыз, қылғобыз, олардың дауысы бірде-бір аспапқа ұқсамайды. Мен бұл аспаптардан құралған оркестрді алғаш рет естігенімде, бұл үнді қатты ұнатып қалдым және ешқашан ұмытқан емеспін. Осы фильмде жұмыс барысында қазақтың музыкалық аспаптарының үнін барша әлемге жеткізгім келді. Шетелдіктер естісе екен деп ойладым. 2 жылға жуық түсірілген документалды фильмнің премьерасы бұған дейін Қытай және Еуропа елдерінде көрсетіліп, шетелдік көрерменнің ықыласына бөленген еді. Картина режиссерінің айтуынша, толық метражды фильм алдағы уақытта 8 бөлімнен тұратын телевизиялық форматта да ұсынылады. Талғат Алманов, Хабар 24 үшін арнайы Лос-Анджелестен.